Әке өсиеті. Балам, өмірде бәріне бірдей ұнауға тырыспа. Кей адамдарға сенің мінезің де, жүрегің де, адал ниетің де керек емес. Оларға сенің мүмкіндігің, пайдаң, керек кезде сүйенетін иығың ғана керек болады. Адамның бәрі бауырым деп құшақтауы мүмкін, бірақ сүрінген кезде олардың көбі жай ғана сырт айналып кете барады. Мен өмірден бір нәрсе түсіндім. Адамды жоқ кезде іздейтіндер аз, керек кезде, пайдалы кезінде ғана іздейтіндер көп. Сондықтан, балам, өзіңді жоғалтып, қатты сенбе. Жақсы көрме. Біреуге ұнау үшін өз болмысыңды сатпа. Табиғилығыңды жоғалтпа. Сен үндемей көтеріп жүрген ауырлықты бәрі бірдей түсінбейді. Түсінуге тырыспайды да. Кейде адамды шаршататын жау емес, өз адамыңның қажет кезінде тайқып кетуі, суып кетуі. Бірақ соған бола қатайып кетпе. Өзіңді сақта, адамдығыңды жоғалтпа. Өйткені бұл өмірде шынайы адам аз. Ал шынайылық ең қымбат қасиет.